30 жыл ғасырларға барабар тең келетін жыл. Өйткені осы кезеңдерде Қазақстан әлемдік қауымдастыққа кірді. Бүкіл ғалам оны мойындады. Біріккен ұлттар ұйымының мүшесі болды. Жаңа формацияға көшті. Еліміз әлеуметтік экономикалық жағынан дамыды. Мәдениеті одан сайын жетілдіп, дүниеге танылды. Ал осындай жағдайда үлкен қауымды, мемлекетті бүкіл дүниеге танытқан бір жолмен бастап алып келген кім десек, ол біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев. Құрметті жиынға қатысушылар, Тұңғыш президент жолымен халық экспедициясы өңірлік және халықаралық бағыттарды аралап, жол бойы елбасы туралы тың деректермен қызықты естеліктерді жинайды.